Абыл Тарағұл атындағы ұлт аспаптар оркестрінің байтақ даламатты концерті өтті. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Өнерпаздар 18 шығарма орындап жиналғандарды тәнті етті. Толығырақ келесі бейне материалда. Концертте ұлт аспаптар оркестрі Құрманғазының адайы Көгала ат күйі, Есір Айшуағылының тоғыз түйеші, Өскінбайдың бұл-бұл ақжелең сынды күйлерін орындады. Сондай-ақ өңірдің күміс көмей әншілері оркестр сүйемелдеуімен әнде салды. Негізгі бағыты, елбасымыздың рухани жаңғыру деген бағдарламасы бар. Сол бағдарламаға сәйкес елдің бірлігі, елдің бір-бірлігін сүйіспеншілігі, бұл өмірдегі ұлт пен ұлыстардың арасындағы бір-біріне татулығы соған байланысты болып отыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл рухани жаңғыру деп біздің өзіміздің саламызға байланысты әртүрлі деңгейде қоятынымыз енді концерт музыкант болған. Сол тұрғыда жасап отқан жұмысымыз. Рухани кешке жиналған қауымның санында шек жоқ, еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін жүр. Я под большим впечатлением, мне очень понравилось. Мына концерттен керемет әсер алдым, маған өте қатты ұнады. Шынымды айтсам, мен алғаш рет ұлт аспаптар концертіне келіп тұрмын. Барлығы жоғары деңгейде өтті. Көрермендер кештен ерекше әсер алып, көтеріңкі көңіл күймен тарады. Айман Нұрмағанбет, Амангелді Тұрахмет, Айна Ақпарат.